Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз бұл Қазақтың рухани Гиппократы болған Абайдың 175 жылдығына байланысты хакімнің жұрағатына қалдырған, зәузетіне қалған, қарашасына қалдырған 45 қара сөзін талдауды өзімізге негізгі мақсат қылғанбыз. Әрине, біз Абай белгілі бір кеңістік ұғымына, уақыт ұғымынан тысқары шығып кеңістік ұғымындағы белгілі бір дәргейге өткендіктен оның ұғымы сол ғасырдың ғана еншісіне тиесілі деп есептемейміз. Қалай болғанда да біз бүгінгі уақыттың, бүгінгі қоғамның, бүгінгі социумның белгілі жағдаяттарымен хакімнің қара сөзін байланыстыра отырып талдауды өзімізге негізгі ниет қылып алып отырмыз. Дәл қазір 36-шы қара сөзге де келіп жатқан жайымыз бар. Бұл қара сөзді талдасатын менің әріптестерім, пікірлестерім, достарым, бір жақ шәкірттерім, әдебиет порталының қызметкері, белгілі ақын Арман Шеризат. Екіншісі әріптесім жас прозаик Есбол Нұрахмет. Енді әреке есеке білесіздер ғой жалпы қалай талданатынын. Бұл жерде сіздер бірінші рет келіп отырған жоқсыздар. Бірнеше рет осы пікірлеріңізді айтқансыздар. Сіздерден өзі айтып жүретін бір сөзіміз бар. Жас деген сөз жаңалық деген сөздің бір парасы секілді. Сондықтан жаңа түсінік, жаңа ұғым сіздерден күтіп қаламыз ғой деп ойлаймыз. Өйткені жас Абайды көргіміз келеді, жас пікірді көргіміз келеді. Сондықтан пікірлеріңізді еркін бүкпей риясыз айтасыздар ғой деп ойлаймын. Ең әуелі мына текстің бел ортасына дейін оқып алайын, ары қарай ойымыз сабақтайтын боламыз. Абайдың 36-шы қара сөзі айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның хадис шәрифінде айтыпты. Мән ләхү ва иману ләхү деп. Кімнің ұяты жоқ болса, оның иманы жоқ деген. Біздің қазақтың өзінің мақалда бар. Ұят кімде болса, иман сонда деген. Енді бұл сөзден білінді. Ұят иманның бір мүшесі екен. Олай болғанда білмек керек, ұят өзі қандай нәрсе. Бір ұят бар, надандықтың ұяты. Жас бала сөз айтудан ұялған секілді жақсы адамның алдында жазықсыздан ақ әншейін барып жолығысудан ұялған секілді. Не шариғатқа теріс, не ақылға теріс, жазығы болса да надандықтан бойын керістендіріп шешілмегендіктен қылып, ұялмас нәрседен ұялған мұндай ұят шын ұялу емес, ақымақтық, жамандық дейді. Біз енді осы жеріне дейін бір барлап алайық, ары қарай талдайық. Қалай болғанда енді әуелі аят хадис сөздің басы деп қосарлы бәйт мысал келді арасы дейтін Абайдың өзінің белгілі бір үлкен ұғымдағы негізіндегі бір дәстүр бар ғой. Сондықтан біз осы жерден көріп отырмыз пайғамбардың хадисіне тиянақ қылып ойын айтып отырғандығын. Енді ол бәрімізге әйгілі дүние. Өзі ұяты жоқтың иманы жоқ деген ұғым. Өзі ұят пен иман деген. Өзі шындығында да мына ғылымдағы дегуманизация деген бар ғой, әдебиеттің имансыздануы, ұятсыздануы деген ұғым. Қалай болғанда енді адамды адам қылып сақтап тұрғанда, өнерді өнер қылып сақтап тұрғанда осы ұят қой. Ал енді ол кеткенде адам қалай болғанда жануарлық хал дейміз ба, сондай мақам өтетін айдан анық. Енді осы ғұламалар айтады, адамда 12 мүше болса, енді 12 мүше сау деп жатамыз ғой, тән деген антропологиялық жағдайды айтып отырмыз. Дәл осы секілді өзі адамды жанмен, тәнмен жан деп бөлгендіктен жанның да мүшесі бар деген ұғымдарды айтады. Соның асыл арналары 42 деп айтады Ғазалиде, 17 деп айтады әрі қарай енді, әрбір неде. Сонда мысалы мынау иманның бір мүшесі деп отқанымыз, мысалы бізде шындығында мына тән көрінетін сипатқа ие болатын болса, рух көрінбейтін сипатқа ғой. Енді мысалы біз енді рухта білімді адамның білімді екендігі әрине бүйтіп көрсетіп бір міне мені көрдің бе, менің білімім деп қайтадан шық еткізіп миына салып алатын бір шеп емес қой. Оның бір сөйлегінде белгілі бір ойлауында оның білімді адам екендігі көрінетін сипат. Дәл осы секілді ол сонда шындығында келгісі мүше көрінетін сипатқа тән болатын болса, рух сезілетін сипатқа тән деп айтсақ болады. Қалай болғанда ұятта бір жаңа рухтың белгілі бір мүшелері. Егер біз 12 мүше сау дегенде бір мүшесі адамды кемсіп болатын болса, 11 мүшеге салқын тидіретін секілді қалай болғанда осы адам рухындағы асыл арналардың біреуі жоқ болатын болса, ол да бір адамның рухына үлкен бір көлеңке түсіріп тұратын жағдаяттар ғой деп ойлаймын. Енді осы ұяттың өзі өте бір
жақсы ғой ұяттың өзі. Ұят, ол осы ұяттың өзін абай сынап отыр. Бір енді осы жерде неге сынап отыр? Неліктен өзі ұяттың жалпығымы? Ұяттың өзі жалпығымы жақсы деп көрінетін болсақ, неліктен абай сынап отыр? Осыға өздерің сөз демдесіңдер. Пікір қоссаңдар. Ең алдымен мысалы, бұл жерде ұяттың түрлеріне қарап отыр ғой өгіліп. Мысалы, ұят деген не деген кезде Майлығы жақының айтатыны бар ғой. Ұят беттің пердесі деп. Шын мәнінде, мысалы, қазір жасырын емес, барлығымыз бет перде тағуға мәжбүр болып отырмыз ғой. Мынандай заманда мына індетке байланысты сақтық шарасы үшін. Шын мәнінде енді елестетіп көріңізші, қазір бетіне бет перде тақпаған адамның халі қандай болады? Ішкі үрейі қандай? Және оған кездескен адамның үрейі қандай болады қоғамда? Қазір бет пердесіз жүрген адамның өзіне қараудың өзі, оған жақындаудың өзі қандай қауіпті? Ал ұяты жоқ адамды дәл осылай елестетіп көріңізші мысалы. Бүгінгі қоғамда шын мәнінде ол біздің тағып жүргеніміз бұл көрінетін жаңағы бетперде болса, ұят деген көрінбейтін бетперде. Бүкіл адамзаттың қорғаны. Иә, бүкіл адамзаттың қорғаны. Мысалы, кез келген мысалы ұятты қалыптастыратын кейде адамның білімі, ғылымы, терең ойлауы деп айтып жатамыз. Бірақ шәкәрім атамыз айтады ғой, мысалы, шын залымға бермей Құдай білімді дейді. Көрдіңіз бе? Бұл жерде енді айналып келген кезде кешегі әл-Фарабидің адамға ең бірінші білім емес, тәрбие керек деген дүниені, тәртіп керек деген дүниені біз тағы да бір мәрте еске саламыз. Өйткені тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашауы дейді ғой. Міне дәл осы нәрсе, біз бала күннен жаңағы кешегі жапондардың мектептегі анау қашан баланың санасы жетілгенше негізгі білімнің орны ұлттық тәрбиені беру, ұлттық болмысты сіңіру деген нәрсе адамгершілік, гумандық ілімді қалыптастыру ғой. Ал ондай ілім қалыптаспаған жерде қоғамға еш пайдасы жоқ, ұлтқа еш пайдасы жоқ адамдар пайда болады. Бүгінгідей бей жай қарайтын, дәл біз секілді жаңағы қоғамдағы болып жатқан дүниелерге ешқандай әрекетсіз болмаса бір соған жаңағы бей жай қарайтын, салқын қарайтын адамдар пайда болады. Ашын мәнінде әрбір қоғамдың болып жатқан, мысалы әр адам қоғамның бір мүшесі десек мысалы, біз кейде айтамыз, бір адам ұятсыз қылық жасаса, қазақты басқа бір ұлтын қорлап жатса, сол адамға ой ол деген қатыгезде жауызда ұлт жоқ деген сөзбен өзімізді ақтап алып жатамыз мысалы. Бұл қылмыскердің ұлты жоқ дейді, тегі жоқ дейді, отаны жоқ. Шын мәнінде оның өскен ортасы, ұлты бар ғой оны тәрбиелеген. Көрдіңіз ба? Ал егер елестетіп көрейікші, мысалы бір өнерлі адам шықса, біз қалай мақтанатын едік? Біздің ұлтымыздан шықты, міне бізден шыққан жақсымыз деп. Ал қылмыскер шықса, басқа бір ұлтыңа таңба түсіретін адам шықса, біз бетімізді басып қашып кетеміз жаңағы. Ой, жоқ. Бұл да қылмыскерде ұлт болмайды деген нәрсе сияқты. Көрдіңіз бе? А оның да себебі бар. Абай кез келген нәрсенің салдары емес, себебін іздеуге тырысады ғой. Сондықтан мен ойлаймын, осы нәрсенің қоғамдағы әрбір болып жатқан іске біз алдымен адамгершілік, гумандық тұрғыдан оның шығу себебін іздеген кезде қоғам ашыла түседі ғой деп ойлаймын. Сондықтан мына Майлықожаның енді бір керемет, бұл әлі де зерттелуге тиіс керемет сөзі деп ойлаймын, ұят беттің пердесі. Сондықтан осы имандылықтың да қорғаны болып тұрған, осы ұят болып тұр ғой. Имандылықтың негізі де болып тұрған. Сондықтан жерде ұят деген дүниеге осы тұрғыдан көбірек үңілу керек сияқты. Жерде менің енді байқауымша бұл жерде Абай әрі ақын ғана емес, философ, әрі психолог. Ол әлеумет танушы, ол қоғам танушы. Осы тұрғысынан алсақ, бұл жерде Абайдың психологтық, кәдімгі психолог ғалым ретіндегі несі байқалады. Осы 36-шы қара сөзден. Бұл жерде ұят ұғымы қазақта өзік өте кең ауқымды мағыналады. Кез келген нәрсеге ұят емес пе, ұят болады. Жаңағы кішкентай бала келіп табақтан кәмпит алып кетсе де қой ұят болады. Осы негізгі тәрбиесі, қазақтың негізгі тәрбиесі осы ұят боладыдан тұрады. Бірақ Абай осы жерде ескертеді. Ұят рас кең ауқымды. Бірақ кең ауқымды болған кезде осы Абайдың өзінің сөзі бар ғой, жаман адам ұялмас нәрседен ұялады деген. Осы жерде ұялуға тиісті нәрсе не, ұялмауға тиісті нәрсе не? Осыны бөліп көрсеткісі келеді.
Бул жерде жаңа өзүңүз окуп кеткен биринчи уят, бул да надандыктын уяты дейт. Осы уят биздин мисалы казыркы коомго алып келип айтатын болсак, казыр уят деген сөздү орусчага стыд деген сөз менен алып отурмуз. Ал стыд деген сөздүн маанисы ол тар. Биздин уят деген сөзгө караган кезде, я, уяттын ичине совесть жагы чувство войны деп жатат орус. Осунун барлыгы кирет да, бир аз дүйнө кирип кетет. Ал Абай осуну бөлүп берет. Түшүндүрүп. Уят угумун талдайт. Я, уят угумун талдайт булайынча айткан кезде. Осу кара сөздү. Сонда биринчи уятты айтат жагы жас баланын үлкөннүн алдында уялганы секилди уят дейт. Бул дегенибиз эмне? Жас бала үлкөннүн алдында несинен уялат? Жас бала үлкөннүн алдында өзүнүн бала экендиги тажрыйбесиздигинен жагы булайынча айткан кезде өзүнүн болмушуна үчүн уялып тур кой. Ягъни бир адамдын болмушу мисалы бирөөдүн колу не болсо, кем болсо, немесе бети тырдык болсо, сол үчүн бирөөдүн алдында уялса, осуну уялууга жатпайтын уят деп эсептейт. Bunu nadandıktın uyatı deydi. Birinci uyat deyip oturgan osu. Yağni adamın özünün bolmusunda jurtka oksamaganı üçün uyalu. Kersinçe adam jurtka oksamaganı üçün ömür sürüü kerek. Adam jurtka başka birüüge oksamaganının arkasında ol bölük tulga koy. Bölük bolmus koy. Mesele birinci uyat deyip osun aytıp otur deyip esepteyim. Mına jerde Abaydın arına aksent tüsürüp nadandıktın uyatı deyip oturganda bir Эмне жаңы биз айттык го, өзү уят өзү бир кийели угум деп. Уят деген сөздүн өзү, бирок сол уяттын өзүнө сынап отурганын көрүп отурмуз. Ол чындыгында жаңы уялганы уят па, эмес пе деген маселеге келип отур го, эсеп айтып откандай. Уятты кәлдимдей талдап отур. Сонда осы бизге калай болгондо Абай өз дәвринин багамдаучусу го, өз дәвринин руханий барометри го энди сонда. Абай әрине ол түсүнүктүн баарлыгын башка элден алып карап аткан жок. Сол күчтүн казактын өз коомунун ичинен алып отур. Бирок сол коом Kanday koğam eti sol koğam. Menşe, osu bizden na nadandıktın uyatı degen nerse tikkeli osunun genesisi otarlıkta jatkan sekildi. Osu, kalay kıraysın bolsa, kedişilik, joqşılık, önersizlik oğumunun bäri osu otarsızlıkta keldi. Estestir o. Sonunda kim, mısal, şındayıp belgene bizden onun en saldarı so gözdegi jatkan mede, däl kazirgi sätte bizden öz tilimizde, özümüzdün söylemimizdin özü nadandıktın uyatı degen boladı goy. Ärine. Осылай деп айтуға болады ғой. Шындығында ес сау адам болса, өз болмысына ұялу деген өзі бұл надандықтың ұяты болады. Сонда мынау осы жерде бір ғибратты мәшекеңнің несінде бар еді. Енді сол бір сонда бір кезеңдер болды ғой. Жаңағы коллективтендірудің кезіндегі асыл артқа кетіп, ақымақ алға шығып жатқан, керуен кер айналғанда ақсақ түйе алға шығып жатқан бір замана болды ғой енді. Сол кезде жаңағы бұл тор айғыр биге тиесілмеген осындай бір ғибраттың есіме түсіп отырған. Сонда анау бұрын ел алқаған, ел аузында отырған адам ғой. Енді ол кезде бір басқа бір жүйе келді де, кімнің кім екенін қайдан таниды? Сол кезде әптен пұшайман болып отырған адамға енді бір есер соқ аусары келіп, әгіні кекетіп отыр ғой, әгіндей халге түскендігін. Анау анаға дәулет пе деп, анау жаңағы қызыл жүйенің ордашық өкілін айналып отыр ғой. Мынаның енді күні кетті, ананың күні шықты. Былайша айтқанда, Асан мен Үсен дегеніңіз өз типтік тұрғыдан Асанның Үсендер үйелмені ғой, Үсендер үкіметі келді ғой енді шындап келген кенелер үкіметі тобырлы үкімет деп айтайықшы енді. Сол кезде соның бәрі үлкен ұғымға қарсы болды ғой. Сонда анау жаңағы айтты дейді ғой, анау лепір барлы бер сөйле бұрғап жаңағы біздің де күн туды, қу кедейдің күні туды деген секілді сенің күнің кетті деп кекетіп отыр ғой. Сонда анау деп айтты дейді жаңағы бұрын бақ деп айтты дейді, мынау ұят бақ. Кімнің басына қонушы еді? Басы биік, парасаты биік адамның басына қонушы еді деп айтады. Басы биік адамның қонушы. Ал бүгін мына бақ деген қыран құсы еді дейді ғой бұрын. Иә, бұрын қыран құсы. Ал бүгін енді ол қартая дейді, қара шымға айналыпсың дейді. Ал кімнің қазір жемтік жаңен боғы көп, сасығы көп соған қонатын болыпсың ғой дейді. Бір жағы енді осы да бір белгілі портреттерін ашып тұрған ұғым деп есептеймін. Жаңағы мен енді отарлықтан осы сөзді сабақтап алып отқандықтан ғой енді. Иә. Осы енді осы біріншінен әлі де кішкене тарқата кетсек болады. Иә, иә. Осы айтып отырғаныңыз өте орынды да. Біздің жаңағы халықтың, ұлттың өз болмысына ұялуы осы жаңағы өктемдік, отарлық кейіпінен барып шығып отырды. Адам өз болмысынан ұялған кезде өзін жоғалтады. Көпке сіңіп жоғалады. Тұлға ретінде өзін жаңағы өзінен айырылады.
Ол тулға ретінде өзінен айырылған адам көптің бірі ғана. Құр көлеңкө секілді адам санын көбейтіп өмір сүреді. Сондықтан бұл жерде адамға ең бірінші нәрсе адам өз болмысынан ұялмау керек. Надандықтың ұяты деп, яғни бұл жерде ұлтқа да тікелей келіп тұр. Қазақтың болмысы мысалы отар болдың жарайды, киіз үйде тұрдың жарайды, мал бағып жүрсің жарайды. Ал ол сенің болмысың. Ол сенің салтың, дәстүрің, осыған дейін өмір салтың. Ол ұялатын нәрсе емес. Я, біраз нәрседен кеш қалдың. Бірақ жетуің керексің. Үйренуің керексің, игеруің керексің. Ал сол үшін, не үшін өзіңнің тіліңді, өзіңнің ұлтыңды мансұқтап басқа тілмен сөйлеп кету керек? Шындығында келгенде ұлттың жаңағы мына жерде ұялмайтын нәрседен ұялу дегенді айтып отыр ғой. Шындығында біз өзі кеудені керіп кейде сол басқа елден, басқа милләттен, басқа халықтан сенің басқалай божусан болмысыңды көрсетіп тұратын белгілі асыл арналарыңнан ұялып, керісінше анаға ішкі меніңді жоғалып, сені ұғымына өткен үшінде біз соған ұялудың орнына деген сөз ғой. Және шындап келгенде сиырдың сіз кісінегенін, қойдың бір мөңірегенін көрдіңіз бе? Әр нәрсе өзінің тілі, мен өз құндылығымен құндылық қой. Сіз шындап келгенде әлемді сыйлату үшін сен өзің сыйлап алуың керек қой. Иә. Ол кімге керек мысалы сенің? Бар біреудің қазағына топ етіп түсіп қайнағаның деген секілді. Осы жерде ұғымның бәрі шындығына келгенде ғажап ұғымдар деп есептеймін. Ары қарай сөзімізді жалғай берейік пе? Жалғайық, жалғайық. Ары қарай хәкім айтады. Шын ұят сондай нәрсе шариғатқа теріс, ақылға теріс, я абыройлы бойға теріс бір себепті болады. Мұндай ұят екі түрлі болады дейді. Біреуі ондай қылық өзіңнен шықпай-ақ бір бөтен адамның шыққанын көргенде сен ұялып кетесің. Мұның себебі сол ұят істі қылған адамды есіркегендіктен деймін, жер әріпке кетті болады. Япырай, мына байқұсқа не болды? Енді мұның өзі не болады дегендей бір нәрсе іштен рахым секілді болып келіп, өзіңді қысып қызартып кетеді. Осы жерге дейін бір алайық. Бір ұят бар дейді, қалай болғанда біреу үшін ұялады. Біреудің әбестігі үшін өз абайда да бір ұғым бар ғой. Абайдың енді өлшемі өте үлкен, биік өлшем. Біреуге күлгенде өз енді ішіде қамырық қалдың ғой. Енді мен жаңа күлсем ашуланасам, залаланмаймын, күлсем қуаналмаймын деген секілді ұғымдардың өзі ішкі беріші енді. Сосын біреуге сен рахаттанып көлме, аза болып көл дейді. Жалпы біз қазір осының өзі енді бір жай бір аналог ұялық, бір мысал келтірейікші қарапайым өмірде ғана. Бұл төмен мысал болуы мүмкін. Бір қарындастың дейік, бір қалқатайдың дейік, бір етегі ашылып қалса тарқылдап біз күлуіміз мүмкін. Бірақ біз соған болысып күліп отырғанымыз жоқпыз ғой. Ал абайдікі бір салиқалы, қалай болғанда да соның қамын жеп кісілікке иық сүйген күлкі. Сондықтан ол әгі анағы рахаттану емес, кез келген біздің жаңа күлкі қылып отқан деген оның ызасын келтіретіндей күлкі. Дәл осы секілді шындығында бір білмес адамның, көрмес адамның, түсінігі төмен адамның үшін бір оған қарағанда жетілген адамның соның бір қылығына күліп тіп қапа болатын да жағдайлар көп қой. Абайдың айтып отырған осы нәрсе секілді. Бұл жерде психологияда осы ұятты испан ұяты деп атайды екен. Ол енді шығу тегі қандай екенін толық білмедім. Негізінде атау сол мүмкін жаңағы алғаш рет испандық психологтар қағазға түсіріп жазған болу мүмкін. Жаңағы ұятқа ат қойып, енді әлемде психологтар осы адам бойындағы неше түрлі нелерді зерттейді ғой. Абайды психолог деп отырғанымыз да осы ғой. Абайдың өзі мына жерде жаңағы испан ұятын келтіріп отыр да, былайша айтқан кезде ғылыми недегі терминдегі испан ұятының қазақша несі біреу үшін ұялу былайша айтқанда. Сонда бұл жерде енді бұны жаңағы бұл қызық енді бүгінгі психология мен қазақтың болмысындағы дәстүрлі болмысындағы мінез кейде сай келмейді. Мысалы осы біреу үшін ұялу деген нәрсені бүгінгі не психология қабылдамайды. Не үшін? Оны сен істеп отырған сен емессің ғой дейді. Оған қатысың қанша? Бұл дейді, бұны да жаңағы керексіз ұятқа жатқызады былайша айтқан кезде. Ал бұл жерде абай сәл тереңірек кетіп отыр ғой. Біздегі ұят мысалы жаңағы енді біздің қоғамға сай қылып істеген кезде енді біреудің жұрттың алдында енді жалпақ жұртқа бір қиянат келтіруі ғой.
Мысалы, алдында бір сурет көріп қалдым, жаңағы ненің үстіне қымыз не қойылған дастарханның үстіне шығып ап фотоға түскен бір жігіт. Енді мен үшін мысалы өмірімде ол дастарханның үстіне шығу деген көзіме келмек тұр ғой, ойыма келмеген дүние. Енді тәрбие солай ғой. Бала күннен ол жерде болмыста не қып қалады, қалыптасып қалады. Ал ананы көрген кезде мен мысалы ол фотодан көріп отырмын. Сол үшін менің ішкі жағымда бір нәрселер қатты не қылды. Қырғыр қайнап кәдімгі анау бір ұятсыз нәрсені көріп отырған секілді бір іштей сондай бір нәрсе қуырды да жанымды. Ол дегеніміз яғни өз болмысыңа сай келмейтін бір дүниеден дүниені басқа біреудің жасауынан ұялу болып тұр ғой. Десек осы кейде жалқы адамның жалғыздығындағы ұятты типтендіріп ұлттық ұятқа айналдыруға да болады. Мысалы қарап отырсақ, әреке мен осы сұрақ саған қояйын деп отырмын. Сонда мына қалай болғанда да енді біздің кешегі өз малын өзі баға алмай, өз түсінігінде өзі сөйлей алмай, өз мектебінде қазақша өзі оқыта алмай былайша айтқанда енді мен айтып отырғаным ұлттың ұялуға тиісті дүниесінде ұлт ұялмағандықтан әлихандар ұялды ғой. Былайша қарайтын енді шынында әлихандардың ұяты біздің ұлттың ұяты. Біз істеуге тиісті дүниені істемегендіктен солар ұялып сол әрекетті жасады десе келетін секілді. Тіпті бүгінгі заманымен сәйкестендіретін болсақ адамды адамзатты контексте қарайтын Европаның мәдениетті мемлекеттері қаңғып кеткен Сирияның мысалы босқындарын адам ретінде қабылдап оны өзіне қабылдауы да анау үшін біреудің ұялу ғой, адамзат үшін ұялу қабылдауымызға болады осы ұғымдарды. Сонда мына біз өзі бұл ұғымды ергежейлік тұрғыдан емес осы. Мына жаңа бір адам үшін біреудің ұялу дегеннің өзі мемлекеттік тұрғыда болып жатқан жағдаяттарға кетіп жатқан сияқты. Осыға сен екі сөз қосар ма болар еді? Мысалы мен айтар едім, жаңағы ар, ұят, намыс деген дүниелерді басында бағдарламаны айтып өттіңіз ғой. Мысалы бұл өзі адамның ішкі қасиеттері, ішкі мазмұны ғой, адамның ішкі сипат. Бұл дүниелерді адаммен бірге сүю керек. Мысалы адамның жаңағы жас өскен сайын физиологиялық жаңағы әл ауқаты күш өскен сайын көбейген сайын бұл да дүниелер ар ұяты да үлкейіп өсе түсу керек. Сонымен бірге адамгершілігі де жаңағы ішкі қасиеттерді жетілдіру. Анау бір патшаның айтқан сөзі бар дейді ғой, мен мына патшалардан сіздің ақыл ойдың игеріп отырған сіз де бір патшасыз ғой, бұдан қандай артықшылығыңыз бар дегенде бұлар өз сезімдерінің құлы, мен өз сезімдерімнің патшасымын деп айтты дейді. Көрдіңіз бе? Сонда адам өз ішкі сезімдерінің патшасы бола білу керек. Міне сонда ғана Абайдың анау мықтымын деп мақтанба, ақыл білсең мықты болсаң өзің нәпсіңді жең деп отырған өз ішкі күрес қой. Дұрыс, дұрыс. Бізге мына Төкен Ибрагим деген ақсақалды білесіз? Әрине, Абайдың бір шырақшысы болған, 35 жыл Абай музейін басқарған адам. Сол кісі айтатын, сендер шатасасыңдар дейді. Абай мыңмен жалғыз алыстым кінә қойма дейді. Мен бір жұмбақ адаммын, оны ойла, мыңмен жалғыз алыстым кінә қойма дейді. Соқтық бал соқпақшы жерде өстім, мыңмен жалғыз алыстым. Бұл жерде біз ойлаймыз дейді, мың адаммен күресіп жүрген Абайды елестетеміз дейді. Жақ көшеге шығып алып шоқпар ұстап алып болмаса мың адам жазалап жалғыз айқасып жүр. Жоқ дейді, бұл Абайдың өзі ішкі жүз мың міні дейді, өзінің мың мінімен ішкі жауымен күресіп жүр дейді. Дұрыс айтады. Көрдіңіз бе? Сонда бұл мен әлгі сөзді ойлаған кезде мысалы әдетте баяғыда оқып осын түсініп алған сияқты болып жүрмін. Мысалы шын мәнінде мына қырынан келіп қараған кезде нағыз күрескер сонда көрінеді екен. Ал көшеде шоқпар ұстап күресіп жүру ол сыртқы сипат қана, ал адамның өзімен күресу ол даналықтың, әулиеліктің ең биік шыңы ғой. Міне сондықтан біз кейде жаңағы айтып жатамыз, сіз жақсы бір несін айтып отырсыз. Мысалы отаршылдықтың сипаты бар ғой біздің ұлтқа тікелей әсер етіп отырған. Мысалы мынандай бір ғұламаның сөзі бар, анау отаршылдықтың жақсысы жоқ деп, езгінің жақсысы жоқ дейді ғой. Бұның енді біз тек қана байлығыңды болмаса жаңағы сыртқы дүниеңді талан таражға салған жоқ қой. Бұл отаршылдық деген ішкі сипатыңды, жаңағы айналып келгенде ұятыңды өзгертті ғой, мүлдем ішкі болмысын ұлттың қалыптастырып ауыстырды. Өйткені бірінші ішкі сипат ұлттың құрмай тұрып сыртқы сипат жоғалмайды ғой адамның. Сонда қарап отырсақ соның әсері бүгінгі дейін жаңағы анық көрінеді де, бүгінгі болып жатқан қоғамда құбылыстар. Біз мысалы бір ғана еркіндік деген, бостандық деген дүниеге бір керемет құлшыныс пайда болды ғой. Енді сол заманда есті адамның бәрі соған ұмтылды. А бірақ
сол еркіндіктің не үшін керек екенін көп адам ұғалған жоқ. Не үшін керек еркіндік? Деген кезде біз оның демісін біз тәуелсіздіктен кейін көрдік. Мысалы, экономикалық еркіндік алдық, не болды? Бір аз ғана топ па еді. Көрдіңіз? Мысалы, сөз еркіндігіне келдік ал, не болды? Әркім ойына келгенін оттайтын болмаса бір жаңағы керекті ма, керексіз ба деген дүниені аңғармайтын бір сүзгісіз дүние пайда болды мысалы. Ал дін еркіндігі келді, не болды? Әртүрлі ағымдар, секталардың пайда болды, міне қандай күйге жеттік. А сондықтан мен ойлаймын, кейде біз осы дүниені парықтап, ана кешегі Әлихандардың ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден деп отырған, міне ол қандай мінез? Мәселе осында. Мінездің тікелей ұстап тұрған дүниесі ар-ұяты. Мысалы мен университет қабырғасында жүргенде магистратурада Мұхтар Әуезовтің ар-намыс концептісі туралы диплом диссертация қорғадым. Сонда мысалы бір ғана Әуезовтің шығармалары арқылы қарасаңыз, ар-ұятқа үңіле қалсаңыз, бүкіл шығармасы соған байланысты. Бүкіл анау 20 жасынан бастап жазған қорған сөздің күнінен бастап Абай жолына дейінгі ар-ұят. Сонда бір Абайды мысалы жаңағы надандықтың ар намысы болмаса жаңағы қаршадай тазалықтан болған ар намыс күрескерлік мысалы иә содан өсе келе мысалы Абайдың бала күнде әкесін Абай жолын қарап отырсаңыз ана жазалап жатқанына қарап арланып отыр ғой намыстан басталып отыр ғой дүниенің бәрі ал кейін қазақтың надандығына қарап күйініп отырған арланып отырған Абайды көресің тіпті қара сөздерінің өзінде қазақтың сол бір жалқаулығын сол бір нелерін аянбай сынап соған намыстанып отыр ғой және мен де қазақпын дейді ол көрдіңіз бе сонда осы сөзінің өзі ақ Абайдың өз ұлтының сондай жаңағы кейбір кері тартып отырған кері тартпа қасиеттеріне сондай күйініп отырған соншалық жаңағы ең аяғында одан да өтіп кетіп адамзаттың ұятына қарай бет алады адамзаттың бәрін сүй бауырым деп деген рухани үлкен гуманистік идеяға жетіп отқанның өзі осының бір көрінісі деп есептеймін. Мысалы, ұят туралы өзі бір ғана қара сөзінде емес, өзі өлеңдерінде де көп айтады. Мысалы, достық, қастық, бар қызық жүрегісі ар ұяттың бір ақыл күзетшісі дейді. Көрдіңіз бе? Ар ұяттың күзетшісі ақыл. Жаңағы мен ана есею керек деген ұятта есею керек деп отырғанның бір сыры осы. Мысалы ана Сағи Жиенбаевтың бір өлеңі бар ғой. Байгат туралы жазып келе жатып, бір өзі бір елдің арын жапқан деп, ұятын жапқан дейді. Көрдіңіз бе? Сол сияқты тұлғалар да бар ғой. Тұлпар сынды тұлғалар, Абай сынды тұлғалар, ол бір елдің ұяты мысалы. А сондықтан осы ұяттың жетілу формасы мына біреудің өзін жасамаған болса да біреудің ісіне ұялу өзін жасағанда ұялу деген бұл бір керемет ұяттың адамның жетілген рухани жетілген адамның бейнесі ал өзі шын ұяттың жаңағы басында екіге бөлдік ана надандықтың ұяты дедік болмайтын нәрсеге ұялмайтын нәрсеге ұялатын екінші сипат міне шын ұяттың өзін оны екіге бөліп отыр бұның өзі жаңағы өзің жасамасаң да соны жасағандай болып ұялуың сезіне білуің сосын екінші ұяты бар ғой иә бұл екінші ұят жаңағы ешкім біліп тұрмаса да ешкім сені шенеп сынап жатпаса да өз ішіңнен ақылың сені қысым қалып соны мойныңа іліп иттігіңді бетіңе басатын ұяттық дейді ғой мына жердегі жаңағы айтқаның шынымен де жаңағы біреудің ісі үшін ұялу деген ішкі бір бекзаттықтың биіктік белгісі ғой шындығында ал жаңағы айтып отырғанымыздай жаңағы бүгінгі психологтардың анау нелер көп қой енді неше түрлі нелер бар бүгінгі психология иә имитация жасайтындар солар мысалы көп жағдайда осы нәрсені құртты адамның ішкі ұятын яғни ол деген болмысқа ұялу ол жаңағы айттық ол бөлек нәрсе ал ішкі ұят бұның барлығы ұятқа бір ғана неден мағынадан қарап бір ғана түсінікпен қараудың кесірінен пайда болып отыр да сондықтан бүгінгі күнде бізге де ұятты кәдімгідей бөліп осы Абайды негізге ала отырып неғып беру керек жаңағы түсіндіріп беру керек мынау ұят ұялатын ұят ал мынау ұят жалған ұят деп дұрыс айтасыз сондықтан әрі қарай оқыңыз сосын әрі қарай сөзін сабақтайық дәл осы секілді екіге бөліп алғаннан кейін мына жерден тағы бір пайым шығарады хакім біреуі сондай ұят шариғатқа теріс я ақылға я абыройлы бойға теріс я адамшылыққа кесел қылық
қатеден яки нәпсігеріп қапылдықтан өз бойынан шыққандығынан болады. Мұнда ұятқылық қылғандығыңды бөтен кісі білмесе де өз ақылың, өз нысабың өзіңді сөккен соң іштен ұят келіп өзіңе жаза тарттырады. Кірерге жетіп алмай, кісі бетіне қарай алмай бір түрлі қысымға түсесің. Мұнда ұят күшті адамдар ұйқыдан, тамақтан қалатындығында да бар. Hatta özünüzü öldüretin kişileri de bolat. Uyat degen adamın öz boyundagı adamçılığı ittigingde işinden öz moyununa salıp sögüs kılat. Sögüs kılgan kısımının adı deydi. Endi osı jerde qalay bolganda da bir öte bir ülken dünyanı aytıp otur deyip esepteyim. Jalpı özü mına кейде енді мынандай да ойға берілесің. Мен бұның енді қаншалықты рас өтірік екенін білмеймін, бірақ менің жеке авторымды ойымды айтуға құқым бар ғой деп есептеймін. Мысалы енді адамның өзі егер тозақ деген ұғым бар, жұмақ деген ұғым бар болатын болса, енді ол бір болды. Мүмкін жаңағы символикалық ұғым, рәміздік ұғымдар болуы мүмкін. А қалай болғанда осы тозақ деген мен адамның өз ұяты ғой деп есептеймін. Иә. Тозақтың. Енді шындығында бір адам бір шын бір рендік бір қапы қалып, бір қапылдық қорынып, сол төбеңнен бір қылмысыңды дәл түскен кезде, дәл жеңеге бір кемшілігіңді бетіңге басқан кезде, расым жаңа байдың келтіріп отырған кірерге жер таппандай. Шіркін одан қарағанда мына туралы бөліп кеткенім артық еді ғой дейтін жері бар ғой адамның. Сонда адамның өз оты, өзінің ішкі оты, мүмкін сонда шындығында кезде адамның өз ішінде болуға тиісті тозақтың өзінің болмауы, адамның өзін өзі күймеуі. Сол өз отына өзінің күймеуінің өзі адамның осы жаңағындай кеудешіл омырау соқ адамға айналдырып отқанда жағдай осы болып отыр ғой. Тіпті ұятсыздықтың өзі адамның өзінің ішіндегі сәулесіндегі өткір сәуленің ішінде болмауы ма деп ойлаймын. Енді мұндай адамдардың өзі де шындап келгенде тамақтан қалады дейді, қатты қалады. Тіпті өзін өзін жазым қылып жіберетін адамдар да бар ғой. Мысалы біз ана Жапонның бір камикадзе ерлігіндегі өз өзіне қол жұмсау мәселесінің өзін бір шариғаттың белгілі бір үкімдерімен қарап ол дегенде жаңа өз өзіне қол жұмсау ол деген бір Алладан Құдайға шет деген ұғымдар болғанмен де адамның кейде атар күнінің соқпағы бар болуы мүмкін бірақ дәл сәтте арының жүрер жолы тәмамдалуы мүмкін. Өлімнен ұят күшті дейді. Өлімнен ұят күшті деген сөзіңіз дұрыс сөз ғой. Кейде оның жүрер енді аттап басар ар мен ұятының тағаны қалған жоқ. Осы жерде өмірді тоқтату керек. Осы адам осал адам ба сонда? Әлсіз адам ба қарап отырсаңыз? Осындай ұғымдар бар ғой. Біз кейде белгілі бір жаңағы суицид мәселесі болсын, адамның белгілі бір өмірді шынымен де осы жерде тоқтату. Мына жерде Абайда да айтып отыр. Осы жерде өмірдің нүктесін қою, ары қарай өзін қор санайтындай ахуалға сүйегі жасып отқан адамды да көреміз. Кейде тіпті осындай дүниеге де апаратын нәрсе дейді. Әрінде ұлтта болсын осындай бір ұялатын да жағдаяттар бар ғой енді адам. Кейде өзі мына табаныңмен жер басып жүрген ғой қорланатын жағдаяттар бар. Белгілі бір саналы ұғымдардың ішінде деген секілді. Осыған байланысты мына ұят деген адамның өз бойындағы адамшылық иттігіңді дейді. Не көрдіңіз бе? Яғни барометр көрсетіп отыратын шаруа дейді. Бұл ұят. Енді ұят кішкене басқа мағынаға қарай ауысып бара жатыр. Абай бағана ұяттарды белгілі мөлшерде талдаса, классификация жасайтын болса, енді ұяттың өз табиғатына келді. Осы жерде міне ұят дегеніміз керек болатынбыз иттігіңді көрсетіп тұрған барометр дейді. Рухани айна дейді. Ал қара сол айнада сен кімсің дейді. Итсің ба жоқ адамсың ба деген мәселені қойып отыр. Осыған байланысты не дейсіңдер ал енді? Мысалы қазақта енді жаңа Есполда айтып отыр ғой. Ұят болады деген тәрбиеміз ең тәрбиенің бастауы ғой. Бізде өзі обал болады, ұят болады дейтін ұғым бала күнімізден құлағымызға сіңіп өсетін дүние ғой. Ал сол ұяттың есейе келіп жаңағыдай үлкен рухани деңгейге дейін жетіп адамның өзіңді өзің мысалы мен ойлаймын ұят ар деген нәрселер адамның соты ғой ішкі соты былайша айтқанда сен ұятың соттайды арың соттайды содан кейін өзіңді өзің жаңағы түрмеде қандай адам қалы кешсе сен сондайды тіпті тыста жүріп те кешіп жүруің мүмкін дүниеде сондықтан бұл ұят мәселесіне келген кезде қазақ өте терең қарайды мысалы ұяттан бетім қызарды дейді мысалы иә ұялған адам мысалы баланың беті қызарды бұл демек ұят деген сөздің өзіңіз үлкен энергетикаға ие болып тұр ғой көрдіңіз ба мысалы бұрынғы жаңағы қызарып кету осы ұяттың дүниенің бетінің қызылы жоқ деген сөз де бар бұның өзі ұят жоқ дегеннің нәрсенің екінші бір ауыспалы мағынасы да айтылып тұрған көркемдік бейнесінде айтып тұрған дүниесі сондықтан мен ойлаймын осы ұят мәселесіне келген кезде жаңағы ең шыңы
ұяттың, адамның жаңағы өз-өзін жазғырып, қысымның аты дегенді мен ойлаймын, ең шыңы деп ойлаймын адамның. Осы ұяттың ең жоғарғы рухани деңгейі деп ойлаймын. Өйткені, мысалы, кезінде Конфуцийдің айтқан сөзі бар екен ғой, адам өзінменен өз алып, өзін өзі тергеп, неткен сынаған адамды көргем жоқ дейді. Өйткені адам қашанда өзін қорғап алуға мысалы ақылын кейде өз-өзің адвокат болып, өз-өзіңді кез келген істе мен дұрыс жасадым деп ақтап алуға тырысып тұрады ғой. Жалпы өзі егосы жоғары, білім деңгейі төмен, рухани жетілмеген адам барлығы өз-өзін мен дұрыспын деген позицияны ұстанады кез келген жағдайда. Ал менің осы жерім дұрыс емес болды-ау, мен қате істедім-ау, кейде жасаған ісіңе кешірім сұрайтында ұяттан жаңағы абай айтқанда өліп кететін жағдайға дейін жететін, міне бұл рухани нағыз жетілген адамның санасының пайда болатын әрекет деп ойлаймын. Ал жаңағы сіз дұрыс айтып отырсыз, тіпті ұяттан өліп қол жұмса өліп кететін де адамдар болады. Бұл әрине жаңағы бір жағынан ұят пен егіз, ұяттың оянуы егіз ұғым тазалықтан болып тұр ғой. Мәселе рухани тазалықта. Ал егер рухани тазалық болмаған жерде ұятыңыз да оянуы екі талай. Ал мысалы жаңа мен ана Әуезовтің ар-ұят концепциясына тоқталған кезде таңғалған бүкіл шығармасы ар-ұятқа қатысты ғой. Және неге дейтін болсақ, отаршылдық кезеңі ғой қазақтың. Бүкіл ар-ұятың аяққа тапталып жатқан кезең ғой. Қазақтың ар-ұяты аяққа тапталып жатқан кезең. А сол кезде оянбаған намыс қандай намыс? Өлген намыс қой. Мысалы қараңыз, екі қазақ ағайынды екі қазақ байдың мал үшін бір-бірін өлтіріп жатқан ол қандай ұят? Мысалы, намысқа тұрысу, бұл не намыс? Намыстың өзі құлдық намыс қой. Біреуге жалданып тұрған айтып, мен соның малын қорғауым керек деген онда да намыс бар, бірақ ол құлдық намыстан пайда болды. А бізде ұлттық намыс деген нәрсе бар ғой. Енді ұлттық ұят деген нәрсе бар. Сондықтан мен ойлаймын, осы жаңағы кішкентай бала күнінен қалыптасқан ұятты дамытпай, оны рухани жетілдірмей, оны жаңағы адамзаттың ісінде тіпті ең бастысы өз ісіңде әр күн сайын мысалы Абайдың есеп бер дейтіні бар ғой, аптасына, айына, болмаса жылына өзің есеп ал деп. Міне сол есеп алған сайын өзіңді қуыратын дүние, ұяты болмаған адамның ішкі дүниесінде ол адам ешқашан жаңағы адам болдым деп айтуға тиісті емес сияқты. Мысалы атымды адам қойған соң қайтып мына адам болайын деп Абайдың өзі ұялып отыр ғой. Сонда мысалы мен әлі күнге дейін ойлаймын, атымды адам қойған соң деп неге айтып отыр Абай? Мысалы адам деген сөздің өзі сонда қайдан пайда болды? Адам дегеніңіз ең алғашқы адам атам мен хауа анадан келіп отыр ғой мысалы. Демек адам дегеніңіз адамға алейхиссалам бірінші пайғамбар жер бетіне түскен. Сонда Абайдың ұғымында ол пайғамбарлық деңгейдегі дәреже болып тұр ғой адам дегеніңіз. Сондықтан ал сол деңгейге салатын болсақ, біз адамбыз ба, адам емеспіз ба деген өзің ой ойландырып қалады. Сондықтан қайтып надан болайын деген сияқты, халқым надан болған соң қайда барып оңайын деп тағы да міне жауабын беріп тұр ғой. Сондықтан ұлтты сауаттандыру, мысалы кешегі алаш күллі әлихандар бастатқан топ бүкіл ұлттың ұяты ғой жаңағы өзіңіз айтқандай. Ал солар не болды? Олар аяққа тапты, олар күйіп кетті ғой. Ұят, демек ол ұятты қорғайтын намыс болмағаннан кейін, ол ұятты қорғаныш жаңағы күш болмағаннан кейін оны қорғайтын, ол ұйқыда жатқаннан кейін ол ұят өртеніп кетті. Міне көріңіз бе? А бірақ солардың қалған ұят бүгінгі ұрпаққа жұғысты ма? Солардың қалған идея бүгінгі ұрпаққа сіңді ме? Солардың ұсталған принциптері бүгінгі ұрпаққа жетті ме деген мәселе ең маңызды дүние ғой деп ойлаймын. Бір сөзіңіз. Осы жерде есеке қарап отырсаңыз, дәл осы Абайдың контекстіндегі ұғым ұят адамның ар-ұжданының өрті секілді мағынада қарастырып тұр. Қарасаңыз. Ар-ұжданның соты, ар-ұжданның өрті секілді. Кейде енді мына Абайдың өз өлшемінде ақылды 40-қа бөлмек, дәл өзіндей қып баға бермек дей ме? Дәл өзіндей қып. Кейде мына біз енді шабинизмнің немесе бір нөпір сөздің, кеуек сөздің бір екпінімен де ұлтты көтеріп, біз көзін шел жаптырып та қарап жататын жағдайымыз болады. Кейде бір артық та төмендетіп жататын жағдайымыз болады. Не нәрсеге сол ақылды 40-қа бөлмек деген секілді. Таразасымен қарау керек секілді. Сондағы бір ұғымның бәрі шындап келгенде осы қазақтың бәрі желкелегенменен желкелеудің өзі бір отарлықтың сібіріп жүрген ұғым ғой. Қазақта ұрсып сөйлеу, жекіп сөйлеу, желкелеп сөйлеу деген ұғымыңыздың бәрі төмендетіп сөйлеу деген секілді. Сонда бір мен бір нәрсеге айран асыр қаламы шындығында келгенде адамның бұрынғы қазақтың даласында бірде бір түрменің болмауы немесе жаңағы
өзіңіз білесіз Қыжыбек фильміндегі доп-домалақ жерді сызып қойып, үш мынадай жаңа беке жанға қой енді үш кәне найзаның ішіне отырғызып қойып, ана тап ретпей отыру деген сол жерден қоршалып тұрған шарбақ та іштеңге де жоқ сол адам. Себебі ана жерде сызылып тұрған сызық ол ардың, ұяттың аттап кетпей болмайды дегенге ұғым. Ол жерде ол мағынасы шарт деп. Сонда кейде мына бізде жетілген адам үшін, жетілген мен үшін түрмесінің өзі, ішкі түрмесінің өзі өзінің ұяты секілді. Өзінің ішінде өз түрмесі бар адам. Менің түрме деген тырнақ ішінде айтып отырмын. Оған онда сыртқы түрменің не керегі бар? Сонда қазақта түрменің болмауының өзі осы ішкі ар конституциясына қатты жұмыс жасау сол деп ойлаймын. Тура. Сол секілді болған секілді. Кейін мысалы абақты да габақты деген сөзіңіз, абақты деген ұғымның өзі қазақтың өзінің төл сөзі емес қой. Белгілі бір еуропалық сөз сол түрмеден болмау. Сол телі мен тентек болса да жаңағы қара күйе жағу деген секілді осының өзінің барлығына сүйегін жатып арына тигізетін шаруа. Қазір түрмеге түсіп кеп түрмеден кейін де қаншама қылмыс жасап жатқан дүниенің өзі түрме адамды түзей алмайтындығы да бір кейіпті секілді. Адам бәрібір де не нәрсені ар ұятына төрелетіп өзінің ішіндегі оты да түрмесі де тыйымы да өзінің ар ұжданы болмағаннан кейін бәрі бекер дегенде біз бағамдап отырмыз абайдан. Енді осыға байланысты сен не демексің? Жаңағы бұл жерде абай айтады ғой, ұяттан адам өледі деп. Осы жерде бұл жерде ұяттың сипатының күштілігін айтып отыр ма, жоқ әлде бұны яғни ұяттан адам өлуінің заңдылығы екенін бұны яғни қоштап отыр ма? Осындай бір сұрақ туындайды. Сосын ұят деген нәрсе қалай пайда болды өзі? Біз адамды айтамыз әлеуметтендірілген жануар деп. Яғни біздің санамыздағы көптеген ұғымдар ол біздің пәленбай ғасырлық дәстүр арқылы, өмір арқылы қалыптасқан ұғымдар. Бұл енді жаңағы айтып отырғандай денеміздің бөлек-бөлек мүшесі болатын секілді ұғымдардың да әртүрлі мүшелері бар. Мысалы африкалық бір тайпалар бар. Сіз олардың арасындағы ұят ұғымын біздегі ұят ұғымымен салыстыруға келмейді. Олар мүлдем басқаша түсінеді ұятты. Олар басқа бір нәрседен ұялады. Мысалы олар жаңағы тыржалаңаш жүргеннен одан ешқандай ұят жоқ. Өйткені олар салт. Не солай. Сол секілді кез келген ортаның, кез келген елдің өзіне тән жаңағы санасында қалыптастырған құндылықтарына сай ұяты бар. Осы жерде енді заман дамыды, 21-ші ғасырға келдік. Бізде мысалы қазір қоғамда бір қозғалыс бар, әсіресе орыс тілді жастардың ортасында көбірек келеді. Жаңағы ұят туралы айтқан адамдарды ұятмен деп мазақтау. Сол секілді бір тенденция бар. Бұл жерде біріншіден мен өзім былай ойлаймын. Біріншіден осы ұяттың мәнін түсінбеу бірінші. Ұятты тек қана стыд деп аударып, сол бойынша түсіну. Ал бұл жерде қазақ ұятты ардан бөлмейді. Ар ұят деп қосақтап айтады. Ал ар дегеніміз ол үлкен ұғым. Ар болады емес пе? Ар болады, жағы мысалы нелің ішінде арды ар қылып тұрған ұят қой. Иә, Ақбілек романында анау нені Ақбілекті алып кетеді ғой барымтылы. Сонда ол адамдар жиналып алып кеңеседі. Соның ішінде әй бәленбай істеген шығар ол партия болған соң аяйма деп біреу шығады ғой. Сол кезде соның ішінде ел ішінде отырған бір көксақал кісі дейді. Құдай алдына барады емес пе онда? Ар болмай ма? Деп сөйтіп айтты дейді ғой. Бұл жерде яғни біздің ұғымда Құдай алдына бару, Құдай алдына барған кезде, сен мысалы Құдайдың алдына барған кезде не нәрсе ең ауыр болуы мүмкін? Қай бір істеген ісің ең күнәлі болуы мүмкін? Әңгіме осы жерден шығады да, яғни қазақтың ұғымында ар мен ұятты тікелей Құдайдың өзіне жалғайды. Осы жерде Құдай алдында күйемау, Құдайдың бетіне қарай алмаймау деген дүниең ол нағыз ұят. Яғни осыған келеді де бұл түсінік. Ал біз осыны түсінбей мысалы жағы біздің ұлттық түсініктің де жағы енді мысалы заман өзгерді, дәстүр өзгерді, қоғам өзгерді. Бүгінгі әлеумет, бүгінгі адамзат бірдей киім киінеді, бірдей көлікпен жүреді, бірдей нелерді қолданады. Мысалы жаңа телефоныңыздан кітабыңызға дейін, мынау тұрған аппараттарға, камераға дейін барлығы бүкіл адамзат ортақ дүниелер.
Яғни бүкіл адамзатқа ортақ ұқсас өмір сүріп жатырмыз, ұқсас тіршілік кешіп жатырмыз. Онда біздің де болмысымыздың, ұлттық болмысымыздың белгілі деңгейде осыған сәйкесуі керек. Біз мысалы Жапония секілді өзінің дәстүрін жағы бүгінгі неге дамыған қоғамға параллел ала алмадық, ұстап қала алмадық. Одан шын мәнінде айырылып қалдық көп нәрседен. Бірақ айрылып қалдық екен деп, оны қайта-қайта жоқтап, зарлап отыра береміз бе? Немесе, соған сай интерпретация жасап, жаңаша бір ұяттың ұғымын, жаңаша бір ардың ұғымын, жаңаша бір намыстың ұғымын, жаңаша бір мақтан ұғымын, жаңаша бір қуаныш ұғымын алып шыға аламыз ба? Әңгіме осыған кеп тіреледі деп ойлаймын. Біз мысалы бір нәрсе қоса кетсек, оқимыз ғой, мысалы дүние жаратылыстану пәнін оқисыз, математиканы оқисыз есептеу үшін, болмаса жаңағы биологияны оқисыз, жан анатомияны оқисыз, адам жаңа құрылысын түсіну үшін деген құрылысын. Ар ұят неге оқылмайды мысалы? Көрдіңіз бе? Бұл ең бастысы оқылу керек нәрсе. Намыс неге оқылмайды мысалы? Біз сонда бұның абай сияқты жіліктеп категориясына дейін ұрпақ түсінетін болса, біз әлде құлдым рухани деңгей жоғары болатын еді. Бұл жерде енді абайтану немесе жаңағы мораль дейміз ба, осындай неде болу керек шығар. Мысалы абайтану деген енді ауқым үлкен ғой, өте үлкен. Біз бүгін бір ғана ұяты туралы өзі қаншама дүние кетіп қалды. Мысалы Шәкәрім бастады ғой кезінде ар ілімі деген нәрсені көтерді ғой. Ар ілімін біз оқытуымыз керек деді. Ұрпаққа егер ар ілімін оқытпасақ біз құр боламыз деді. Өйткені анандай одандық дүниеден шығып отырған, отаршылдықтың езгісінде отырған ұлттың ар ілімін оқымаса басқадай алып шығатын дүние жоқ еді бізді. Ол өзі жалпы, ол біз ар ілімді әрекет сен айтып отырған менде осы мәселе. Ол кәдімгідей батыстың үлкен классикалық университетінде диантология деген пән бар. Дион деген ар логия, ілім, ар туралы ілімдер деген кәдімгідей оқытылады. Ол баяғыдан бар. Тек бізде ғана болмай отырған болмаса диантология деген ілім. Соны айтып отырмын. Мысалы, енді жаңағы ұятты жіліктеп талдап отырған абайдың ең бір ауыр сөзі бар осы ұятқа қатысты. Осы сол ұяттан жаңағы өзі жоғалып, соның аты ғана қалған қоғамға айтылатын сөз ғой енді былайша айтқан. Ұяламын деген көңіл үшін дейді. Ұсақ қулық бір ғана өмір үшін. Көрдіңіз бе? Мен ойлаймын, осы көбіне біз осы ұяламын деген көңіл үшін деген ұят па деп ойлаймын бүгінгі жаңағы ұялдым, осы сезіндім деп жүрген ұяттың бір парасы. Енді ана күшті ойына келген істейді, әлсіз қолынан келген істейді деген дүниелер бар ғой. Сондықтан біз жаңағы мәселе біз жаңағы сіз батыстағы бар ілім жалғасын тауып жатыр ғой, бірақ батыстық ұғым мен біздегі ұғым ар ілімінің екеуінің жер мен көктей ғой ортасы. Ұяттың жаңағы мысалы айтып отқан. Сондықтан жаңағы бір ғана дүние ұят ар ілімін бір талдаудың жеткізудің бір дәнекер күші мысалы бір шариғи ілім еді ғой кешегі заманда. Кешегі күнде мен ойлаймын мысалы абайдың кейде бір осы дінге қатысты дүниесін мұсылмандыққа қатысты дүниесін айтқанда содан діншіл жасағысы келіп жасайғысы келіп соған талпынып жатқан қаншама адамдар бар ғой мысалы бірақ адамдықтың адамгершіліктің діні деп әуез баға беріп отыр ғой. Бір мысал қарасаңыз интернатта оқып жүр абайдың талай қазақ баласы жаңаөспірім көгерім бейне құлдың саласы соның бәрін не үшін оқып жатыр? Ана қазақ қазаққа бастық болып келіп соны сорлатсам екен менің балам соның тағы бір қазақты жаңағы ит қылып үстінен үкім етсе екен болыс болса екен деп оқытып отыр қазақ. Бірақ ойында жоқ олардың шариғатқа шаласы дейді. Көрдіңіз бе? Ал адамгершілік ілімінің қандай да бір пайызын сол дін сіңіріп еді кеше. Сондықтан иә сондықтан сол шариғатқа шалалық олардың қанша орысша білімі болғанымен мына адамгершілік гумандық дүниеден алыстатып тұрды жаңағы Шәкәрімнің шын залымға берме құдай білімді деген сияқты. Сондықтан осы ұяттың шын мәніндегі ішкі болмысын ішкі құрылысын түсінген кезде ғана біз ұятты адамды тани аламыз, ұяттың жалпы сипатын қалыптастыра аламыз деп ойлаймын қоғамда. Ары қарай сөзімізді үстейік. Абайда сол жаңа ұғымдарға қарай үстей түседі екен, сонымен тәмамдайық. Жаңағы сөгіс қылған қысымның аты деп аяқтайды. Ол уақытта тілге сөзде түспейді, көңілге ойда түспейді, көзіңнің жасын мұрныңның суын сүртіп алуға да қолың тимей бір ит боласың. Көзің кісі бетіне қарамақ түгіл ешнәрсе көрмейді. Мұндайлыққа жетіп ұйылған адамға өкпесі бар кісі
кешпесе, яки оның үстіне тағаяма өртендіріп сөз айтқан кісінің өзінің де адамшылығы жоқ десе болар. Осы күнде менің көрген кісілерім ұялмақ түгіл қызармайды да. Ол үсті мен ұятты болдым дедім ғой. Еді, нең бар дейді. Я болмаса, жа, жа, оған мен ұяттақ болайын, сен өзің сөйтіп бедің дейді. Немесе пәленше түгінше, түгінше де тірі жүр ғой, пәлен қылған түгін қылған. Мен оның қасында несі сөз пәлендей түгіндей мәнісі бар емес пе деп ұялтамын десең, жап, жай отырып, дауын сабап отырады. Осыны ұялған кісі дейміз бе? Ұялмаған кісі дейміз бе? Ұялған десе хадисе анау, жақсылардан қалған сөз анау, осындай адамның иманы бар дейміз бе? Жоқ дейміз бе дейді де. Енді жаңағы ұят, бұл ұяты бар адамның ұғымы, бұл айтып отқандағы ұғымы. Бірақ енді сол айтып отырмыз ғой, өз ұяты бар адам ұятсыздықты көріп қалғанда соған түзету жасамақ болғандағы осы контекстіне көріп отырғанымыз. Сол адамның соған қозғалақтап керісінше қарсы сөз айтып бет бақтыртпай отырған жағдайын көріп отырмыз. Былайша айтқанда кейде осы ұят деген сөздің өзін абайдың өзін айландырып жіберіп, тура осыны өзін айландырып жіберіп, өзіне шаптығып отырған екінші бір адамның диалогінде, пікірталасында көріп отырған секілдіміз. Осы жерде өзі айтады ғой, енді жаңағындай арай адам жарайды сүрінеді екен, қателеседі екен дейік, әнтек басады екен аяғын, ол өмірдің заңдылығы ғой. Сонда жаңағындай өз ұятына, ұятына өзі өртеніп отырған адамды өзі ұялтудың өзі кісілік пе дейді. Себебі оны көріп отырған адам мына ұятты, ұяты бар адам ғана көре алады. Ұяты жоқ адам қайдан көре алады? Мысалы біреуді жақсы көру ұғымының өзі, жақсы көру өзі ұғым өзі ішінде тұрған, оны тақылетінде тұрған адам ғана біреуді жақсы көре алады. Өзі жақсы көре алмайтын нәрседе жақсы көру туралы ұғым да шықпайды. Бізде мәселе ұят туралы айту үшін сол ұятты өзінде бар адам ғана сол сезініп отыр ғой. Сол ішіндегі низам тасы тұрған адам ғана сезініп отыр ғой. Абай сондықтан жаңағы бір енді өз ұятын өзі өртеніп отырған адамды қайтадан жермен жексен қып шұқып оны төмендетпе, сүйегін жасытпа. Бұл ананы ұялтып отырған адамның өзі ақымақ деген сыңайда сөз айтып отыр. Қалай болғанда. Енді өкінішке қарай түрлі түсініктер, түрлі сананың ағыстары, түрлі модельдер келгендіктен біз өз унитарлы мемлекет емеспіз ғой. Біздің қазір осы ойлап отырғандағы ағзамыздың тең жартысы батыстық ойлау болуы мүмкін. Немесе ресейлік федерациялық ойлау мүмкін. Әйтеу унитарлық қазақтың жеке ойлау мәдениет, төл мәдениет деген өте аз айтып өре. Әсіресе жастарды осы жиі байқалатын дүние. Сондықтан кейде осы ұятсыздық деп айтайықшы. Мына арсыздық деп айтқанда, және есіп болайтып айтқандай, арсыздықтың өзі, арсыз болып көрінудің өзі ақылдылықтың жоралғысына жүретін болды. Мына арсыздықты ақылдылық деп санайтын адам болды. Қазір кез келген жаңа шексіз үлкен үлкен қаражаттау бұл өзі арғы жағыда қарап отыратын болса, тендер бірдеңе бұта басын сындырмай сол ақшаны тауып отырып соны армен әккілікпен бір салиқалықпен кемеңгерлікпен деп түсіндіретін адамдар пайда болды. Осындай бір адам санасы жетпейді қым қуыт жағдаяттарды біз қазір бастан кешіп отырмыз. Сонымен өзі бір не қоса кетейін, пікір қоса кетейін. Абай жалпы өзі тұтас несінде тобырға қарсы адам. Абай тұлғаны жақтайтын адам. Осы жерден де біз көріп отырған нәрсеміз, ол үсте мен ұятты болдым дедім ғой, енді нең бар, мына жерде айтады ғой. Анау шаптық отыр. Пәлен қылған, түген қылған, менің оның қасында несі сөз, пәлендей түгендей мәнісі бар емес пе еді. Бұл жерде негізі ұят, ар ұят жаңағы айтып отырғанымыздай Құдай мен адам ортасындағы, енді иманның жартысы деп отырған себебі де сол ғой. Құдай мен адам ортасындағы жеке қалғандағы өзінің арына. Мен мысалы өзім болмысымды, өзімнің өмірлік ұстанымымды осылай деп қарайтын адаммын дейді да. Адам өзін өзі солай шарт қою керек. Сондықтан мен мына істерді орындамау, істемеуім керек. Ол анау істеп жатыр, мынау істеп жатыр деген дүние, яғни бұл жерде әлеуметтік психологияға келеді да. Адамдардың болмысында бір қызық дүние бар. Жаңағы осы надандықтың ұяты деп отырған бірінші ұяттан барып туындайды бұл нәрсе. Өйткені анау да сөйтіп жүр, мынау да сөйтіп жүр деп жұртқа ұқсағысы келу, жұрттың қалпына ену, ішкі дүниесін ұмытып, болмысын ұмытып басқа бір қалыпқа түсу. Бұл тұлғаны жоғалту, Абай осыған қарсы болып отыр жаңағы біздің айтайын деп отырғанымыз. Сондықтан біздің қоғамда мысалы жаңағы өзіңіз айтып отырсыз, біреу жаңағы парасын беріп айтып мүйтіп біреу тендерін алады, парасын алып біреу шенеунік жаңағы қарын сипап кеңташ отыра береді, ұсталмай кеттім деп. Соны мысалы екінші біреуге ұсталмай кеткен мақтан қып айтады. Бұл енді ұяттың
ардын тоналуу, онун кудай менен эки ортодогу эч кандай байланыш жок. Жарайт, кудай деп эсептемейок кой, адамдын өзүнүн бир кудай жок деп эсептесин жарайт ол. Атеистсак болсун. Бирок сонун өзүндө энди бир принцип болу керек кой. Адам деген атка сай болу керек кой. Абай айтып отургандай, кайтып надан болайын, атымды адам койгон соң деп. Осыган жагы ненин жоктугу жана бүкүл коомдун бул энди айналып келген кезде кеңестик кезеңдин жасаган адамдары. Кеңестик кезеңден жасаган адамдардын типинде адилет, жагы обал деген дүйнө жок. Ягъни оларда уят деген нерсе де жок. Ар деген нерсе де жок. Я, ол кәдімгі көз алдында көрініп тұрады. Советтің тәрбиесін алған адаммен араласып көріңіз, қазір жетеді ғой ондай адамдар. Көп. Олар жағы ұялмайтын нәрсені ұят деп ойлайды. Мынау тура не секілді. Олар орыс тілін білмеуді ұят деп ойлайды. Біреу орысша сөйлеп деп тұрса, қазақша жауап беруді ұят деп ойлайды. Міне, осы секілді ұсақ нәрселерді болмайтын дүниені ұят деп есептейді. Ал керісінше жаңағы ұялуға тиісті адамның шынымен арына келетін Құдайдың алдында адамның кімнің биік екенін көрсететін, Құдайға кімнің тік қарай алатындығын көрсететін категорияларға келген кезде олар ұялмайды. Дұрыс айтасыз. Жаңағы осы Абайдың ұят деген дүниесінен шығады, ойланып қарап отырсам, мысалы ұяттың өзі бізде Абайдың ана қара сөзінде бар ғой, адам көңілінде екі қуаныш болмаса, екі қайғы қатар болмайды дейді. Сонда қай қуаныш, егер дүниесінің қуанышы, ақыретінің қуанышы насып кетсе, сен мұсылман емессің. Сонда өзі Абайдың жаңағы мұсылмандығының өзінің критерийі басқаша. Ал қайғы түскен кезде дүниенің қайғысы, ақыреттің қайғысы насып кетсе, тағы мұсылман емессің. Сонда көрдіңіз бе? Ұятта да солай. Егер дүниенің ұяты ақыреттің ұятынан асатын болса, тағы да адамдығыңыздан айырылатын болып тұрмыз. Мысалы, жаңағы ұяламын деген көңіл үшін деген енді бір ауыр сөз ғой. Осылай кеттік пе деп кейде үрейлене бастайсың ғой. Бірақ мына шығыс пәлсапасында бір дүние бар екен. Қоғамды тазартудың жолы дейді. Сонда қоғамдағы ақ ниет, адал, ярлы, ұятты адамдарды арам жетілмеген, рухани жетілмеген адамдардың үстіне басшылыққа қою керек дейді. Сонда олар оны түзетеді дейді. Сонда қоғам біртіндеп тазару процесіне көшеді дейді. Ал егер дейді, адал, ақ ниетті, білімді рухани адамды апарып, надан адамның табанына сақ қойсаң, қоғамның жаңағы ұятсыздық болған. Бүкіл адамдық категорияңыздың бәрі таптала бастайды аяққа. Ол арлы адам тапталу деген сөз, бүкіл адамдық қасиет тапталды деген сөз. Тура. Көрдіңіз бе? Сондықтан міне бұл фальсификадан да мен ойлаймын, бұл қоғамды тазартудың жаңа бір формасы, жүйесі ғой деп. Дәл. Осы сонымен құрметті көрермен қауым, ең соңында Абай ақырласқан сөзіндегі осындай адамның иманы бар ма дейміз бе, жоқ па дейміз бе деп Гамлетті сұрақ қояды. Бұл сізбен де бізге де қойылған сұрақ деп есептейміз. Қалай болғанда да бұл болашаққа да қойылып тұрған сұрақ секілді. Біз Абайдың осы бір аз ғана ғақылиясында сыңғырлы өңкей кесім деген секілді, бұл ұят деген ұғымның шындап келгенде үлкен ұғым, бір таңғайыр әңгіме екендігін көріп отырмыз. Енді бізге уақыт, өзі Ахмет Байтұрсынов айтады ғой, аз сөзге көп ұғымды сыйғызатындығымен Абай деген секілді. Сондықтан біз бұның шығырына жете алмаймыз деп ойламаймыз. Қалай болғанда біз осы ұяттың өзіміз де ішімізге төрелетіп, қаншалықты Абайдың ұятының алдында біздің беделіміз бар, қаншалықты оның түсі қызыл күрең деген секілді, қаншалықты солғын деген секілді дүние Абай бізді қашан дәмәнде сол биіктен бақылап тұратын, тіпті сүрініп кетсең қателігіңді жөндейтін бір рухани бір коррекция жасайтын түсінігімізге мәңгілік қала береді ғой деп есептеймін. Сондықтан бұл жерге келіп еркін пікірлеріңді айтып, қоғаммен байланыстырып пікірлеріңді айтқандарыңыз үшін сіздерге көп рахметімді айтамын. Құрметті көрермен қауым, осымен біз 36-шы сөздің аяғына келіп жеткен жайымыз бар. Аман сау, көріскенше, күн жақсы болсын.